Роза! Роза! Я, Серега. Роза, бергиш! Эй, балам! Балам, топка кремс, кай? Терген! Чур-чур-чур, топка кремс? Балам! Сендер... Роза! Наш кеп топта отыра тұрындар, мен... Кайда алып барады сенен? Шуламай! Не керек саған? Не кейсі жауап тұсағызнар? Саған күрге болмай, сол үшін жауап тұсағамыз. Амандық қайда, Роза? Ал, сәлем. Не мен, уақытым жоқ сөз айтшы. Сәлем, не емес, маған кім керек екен жақсы білесің. Думан, сен үшін жұмыстан шығатын жағдайым жоқ. Мен саған бұл жаққа келмей деп айтып едім ғой. Неге келмейді екен? Керек десең бар ғой, мына бақшаңның песок месогымен сатып аламын. Күлкімді келтірдіңізші, қандай ақшаңа сатып аласың? Ой, таныстар бар, жетеді. Думан, жақсылықпен кете қойша. Балам шақыр, сөйлесеңші. Балам, балам дей бергенше бар ғой. Әйеліңмен дұрыстап сөйлесі, бір мәмілеге келіп, тығылмай кездессеңдер болмайды ма? Роза, уақыт алып тұрған өзің. Шақыршы енді. Осы бала бақшада мен сияқты танысым істедіңдер, қуан. Мен болмасам, не істейтін едің сен? Не енді? Сол үшін ақ сұрайсың ба? Шақыршы, пожалуйста. Жарайды, күте тұр, қазір. Өй, балам, келе ғой, келе ғой, мә. Сен де, мен танымай қалдың ба? Екі күн бұрын келіп едің. Жоқ әлде шешең, настройкаң бұзып тастадың ба? Өй, балаға не айтып тұрсың? Роза, араласпашы. Жарай, тез болшы, басқа топтар жүр қазір, айтып барады директорға. Қалың қалай? Мамаң ренжітіп жүрген жоқ па? Соқ. Өйтемін. Мен сені өзіммен алып кетем. Жарайды, мамам да барады ба? Жоқ, оны не қыласын? Мен саған күштеге мама тауып берем. Дерске мама тауып берем. Бірек ойын ұрасын? Тоқташ. Ертең таға келім. Саған не әкеп берем? Масынка. Болды әкеп берем. Ешкім тиіс жүрген жоқ па? Жоқ. Тетсе мағын айт. Шашын алып, басына пиясты орайын. Жарай ма? Акең сият, дерскі болып. Жарай ма, балам? Роза, жақсылық бара болаға. Кешкендер жоқ, бәрі тыныш, бәрі жақсы. Ай, жарайсыз. Сен сотта адамдарым бар деп едің ғой, көмектесе аласың ба? Қалай көмектесе алмайсың, братан? Сен любой время маған звонда, көмектесем, ана мынау деп өзінше болып жүредің ғой? Менің де көмегім тиеді ғой? Қайдасың қазір? Ой, ё-майо. Менде қазір бір движениялар болып жатыр. Көреміз сонда. Жерден көлік. Давай жақсы.
Алло, Басеке? Ага. Жақсы. Қазір 5 минутта болам, аха. Аха, жақсы. Тағы бір рет түсіресің ау, мен көзім жұмып қалдым ау деймін. Ой, пленка бітті уже. Қойшы, мен екі ақ рет түстім ғой, не түсірдім сонша? Ой, алғандарын 24 кадр. Маған не дейсіңдер енді? Жетеді сол, 32 кадрға түсіп естімексіңдер сонша. Ол ничего, ертең Ермек пен Қайраттың көмген банксын 20 жылдан таппай қалып жүрмек. Неге 20 жылдан соң 10 жылдықты аша берек? Қызық қой күніне жазғаны. Матикош, мен сен не жазғанымды айтпай ақ білемін. Қаланың жігіттен тұрмысқа шықсам, биік ғимаратта тұрсам деген шығарсың, ә? Қойшы, есен. Мен де сенің не жазғаныңды білем. Әлемге әйгілі спортшы болсам деген шығарсың. Рахмет. Арманың орындалсын. Антикош! Абзал мен Айбану көрмегеді тоқ. Қайт кетті ма? Абзал! Айбану! Мен 9 айдан кейін шілдеханаға барып тұрмай. Оқуға бірге түсеміз дегенді ұмытпа. Айбанушка! Бақытты адамдар ғана алаңсыз ұйықтайтын шығар. Мүмкін бір жаққа барып демалып қайтарсың. Не? Мен бір жаққа барсам бірдеңе өзгере ма? Қаласаң бірге барады. Мен де күнделік шаруадан шаршадым.
Мен ешқайда да бармаймын. Сен сияқты барлығына атысты қарай алмайын. Менің жаным кезермек деп ойлайсың ба? Мен өзімді де, сені де қинағым келмейді. Құдайдың бермегенін тартып ала алмаймыз ғой. Біздікі бос сәуірешілік. Біз барлығына мойынсынуымыз керек. Басқа бізде амал жоқ. Ча! Жақсы! Ертең ұстақыма! Тірей! Жерай, сауам саған! Жақсы! Осыдан не үшін қорқасың ей? Көрсе көре көрсін. Бір нәрсе дейтін болса жағын жалпы айтам. Бұл кісіні ауылдың бәрі біледі. Мен не істеп жүрген көріп қойса масқара ғой. Үйтші, енді жүрек сотта қалып. Бәлкім тойымызда тығылып жасамыз, балаларымызда тығылып өсірейік. Мен ол кісіні жайлап сөйлесем. Қазір мына жерде айғай шу шығып кетеді. Анам білсе мен өлтірем. Қойшы. Кеттім. Бүкіл кайфты ұмытты. Қашан боласың? Білмеймін. Жұмыс бабына қарай көреміз. Әлде ұзақ келмей кетсе, мені де ұмытып басқа біреу тауып аласың. Қойшы. Жарайды. Хабарласам ғой. Ту, Макс, тым қызық емес видеоларын жібере бермеш, а? Класстастар не деп ойлайды? Е, саған, сен көріп қалған екен, саған күлкілі емес. Қара, бәрі күлкіден қырылып жатыр. Қош, ұят емес пе? Не анау енді біреудің шалбарын шешкен сол қызық па? Қош. Қайдан тауып аласың е осындай видеоларды? Жүресің сосын, телефоным іші толып қалды деп. Айди, Қош. Не? Неміз ау дейші? Ау. Мен сені сүйем. И чо? В смысле чё? А? В смысле чё? Сен неге бүгін ерте келдің? Таңертеңгі әңгімеден кейін жұмыста отыра алмадым. Әйеліңнің тірі жаны бар екенін білу үшін саған 20 жылға жетіп болды ма? Тағы бастадың ба? Аяқ астынан арман мақсаттарынан бас тартып не болды саған? Аяқ астынан? Қызық екен. Біз қаншама рет тәуекелге бардық. Иә, үмітіміз ақталмай келеді. Бірақ осымен өмір бітпейді ғой. Мен де, сен де әлі жаспыз. Медицинада бір орында тұрған жоқ. Бұл жол болмаса келесі жол болар. Мен шаршадым. Түсінесің бе? Шаршадым. Күтуден, үміттенуден, күдіктенуден, жеңілуден шаршадым. Түсінесің бе? Саған біраз демалу керек. Менен, дәрігерлерден, туған туыстардан бәрінен демалу керек. Көресің.
Айтшы. Айтшы, қашан біздің ойлағанымыздай болады? Тағы қанша жыл осылай. Мәні мағанына сіз өмір сүреміз. Баласызына өмірдің не қызығы бар? Ал мен қартайғанда кімге керекпін? Сен маған керексің. Өтірік айтпа. Енді бетперден шеше берсең болады. Сен ешкімнен қорықпайсың ғой. Әкем жоқ. Енді қайтып келмейді. Сен не деп тұрсың? Сонда мен сенмен әкеңнің байлығы мен мансабы үшін өмір сүрді деп ойлайсың ба? Олай емес деші. Директор мырза. А? Аяно. Естеліктерді біраз қопарып отырып қапты. А? Сен өзің не істеп жүрсің? Е, біздікі күнде сол. УБТ-ға дайындық. Дайындалмаса болмайды. Е, е, УБТ. Ойбай, ешкім естімесін. Маған УБТ-дан гөрі анау кездесу маңыздырақ болып жүр. А? Содан басқа ештен ойламаймын ғой. Е, сен соны ойлап толқып жүрсің ғой, а? Ай, кімді меңзеп тұрсың? Өзің біліп тұрсың ғой, кімді ойлап тұрғаның да? Енді толқып жүргенім рас енді. Ойламайды емес, ойлаймын ғой. Не істеп жүр екен, қайда жүр екен, қандай жігітке тұрмысқа шықты екен деп ойлап қоямын мен. Әй, екеулерің қосылғанда қандай болушы едіңдер, а? Әлі-әлі сені ауылдан қалаға алып кетуші еді. Ай. Иә, одан шығады. Қайда болсақ та бірге боламыз деп уәделесіп едік. Қаранан жеп отырсақ та балалы шағалы болар ма едік. Әлде маған мынау қубас болуы бұйырған ба? Қош қайдағын айтпай. Не болды соншама? 80-ге келіп баласы жоқ шал сияқты. Жасың енді ғана 30-дан асып барады. Болады әлі. 40 бай, 50 байлар болады. Әмін. Көреміз. Ай, Ләйлі, әйелім болса, баламның жоқтығы мынау жаныма соншалықты батпас бетті өлейм. Дегенмен енді алғашқы махаббат қой. Әй, бірақ бар ғой, сендер байқаңдар, ей. Сол кезді қайдағы еске салып, махаббаттарын лаулап, 20 жылдықтан соң үйлену тойына дайындалып жүрмей ме біз? Ай, көреміз. Ләйләнің күйеуі жоқ болса, ай, ауылда алып қалып. Ай, шын айтамын. Саяттың Гүлім рұқсат бермейді ғой. Әйтпесе тоқалығы болар еді ме? Ай, Гүлім тоқал алып берді дегенше, Ринат адам болды десеңші. Ай, сенің айтпайтын жоқ, ай. Шығой енді. Ләйләді көзгермегенсің. Екі баласы бар. 30-дан асқан әйел деп сені кім айтады? Қыздардың бәрі мені көріп таңғалатын шығар. Кезінде осы қалталы жігітке тұрмысқа шығам дегенде бәрі күлуші еді. Солай істеген дұрыс болды. О? Әжім. Ошқаға қабырласу керек. Шашым не істей ма? Бұятсын бекен. Чөтті, чөтті. Қарқу керек бәйлі.
қайда кетті мына қыз? Алло? Машка, қалайсың, жан? Жақсы бізде бәрі, шүкір. Машка, кеш звондап жатқаныма ренжімеші, я? Е. Не ой, Машка, ертең бос емессің, маған бір күн уақыт керек. Е, маңызды, өте маңызды кездесуім бар. Не ғой сосын жағадан бір нәрселерім пайда болса, онда дайындап қой. Әрине, ол кездесуге Ләйла жаңа піскен шедей болып бару керек. Мхм. Өзің білесің ғой, не керегін. Жәрет, жақсы. Аладын жан, бетінен сүйдім. Пока. Алло. Я, я. Екі адамға ұшаққа билет алу керек. Қонақ үй. Тамақтың олақшаға кірмейтін білем, я. Мен жарайды, енді бизнес болмаса да эконом класқа алыңыздар. Қонбасақ та ол жерге киім ауыстыратын және де демалатын бізге орын керек. Әрине, екемізге екі бөлек бөлме керек. Жо, жалғыз бара алмайды. Қысқасы, есіміңіз кім? Қайрат, мен есім Аман, танысқаныма қуаныштымын. Біз сіздерге райдер жібердік, тағы да бір рет оқып көріңіздер. Сол жерде бүкіл талап жазылған. Не істесеңіз де, не десеңіз де, ол ешкі өзгермейді. Хорошо, сау болыңыз. Шаршадың ба, Аман? Ой, шаршағанда қандай. Бұл жүр светой шық қой. Ананың анасымын, мынаның мынасымын, мынандай жерге тойға келу керексің дейтіндерге не айтарыңды білмейсің. Аман, меніңше екеумізге де демалыс қажет сияқты. Вот, демалу керек, я. Может, осы айға жоспарлаймыз? Мен саған нақты уақытын айтайын. Жоқ, бұл айға мүлдем болмайды. Себебі жұмыс көп. Екі айға той алып тастадық. Одан кейін клип бар, оны қайда қосарымды білмей отырмын. Болды, онда еш нәрсе алмашы бұдан бұл. Сосын, Аман, сен мені осы бар ғой, тірі адам екенімді ұмыт кететін сияқтысың. Мен сахнадан тыс енді өзімнің де жеке өмірім бар ғой. Ғайни, мен бұл жұмыстың бәрін мен өзім үшін істеп жатқан жоқпын ғой. Мен саған олай айтып тұрған жоқпын ғой енді. Өзің қара, дәл қазір сезон. Дәл қазір жұмыс істеп алсақ, қыстың күні демаламыз. Өзіңе де жақсы емес пе? Зато жемісін жейсің қыстың күні. Маған қазір демалыс керек. Не үшін керек қазір? Оның үстіне болмайды, болмайды. Екі айлық тойдың авансын алып алдық. Ал егер жоғарыдағыларға сен бармаймын деп көр, өмір бақи демалып кетесің. Ал клип сен үшін керек. Маған бәрі бір. Не дейсің? Еш нәрсе, жүре берекші болды, шаршадым. Осы жолы таңдаған қонақ үйім дұрыс болған жоқ. Дұрыс тыныға алмадым. Келесі жолы дұрыстап қарашы. Хорошо. Абзал, мен бүгін адвокатпен кездестім. Тағы бәрін өзің шешіп қойдың ба? Барлығын бастаған мен, аяқтайтын да мен. Азиз, біз бала емеспіз ғой. Орта жасқа келгенде бәрін күлталқан етудің не қажеті бар? Өзі де жоқ нәрсенің қалай күлталқаны шығады? Осы, мен сен үшін кіммін? Сен
Мен үшін бүгіл әлемен. Сені бақыт етуге тұрстым, бірақ қолымнан келмеді. Мен бақытсызмын деп айттым ба саған? Сенің бақытсыз екенің көзіңнен көрініп тұр. Ал бақытсыз еткен мен. Әттең сол күндер қайтып келсе ғой. Барлығым басқа жарысар. Басқа біреудің жүргін мойнын артпас ем. Қандай жоқ? Түсінбедім. Түсінбедім. Хамзал, бауырым, ассалаумағалейкум. Қалайсың? Өзіңнің өміріңді әрең таптық. Қайдасың? Қалайсың? Бейіл оқу бітіргенімізге 20 жыл болды ғой. Ауылға жиналамыз. Кел. Сағындық. Хабарласын. Шашылып көздеріңді ұмыттым бәрі.